ғалымдар қойдың еті белсіздіктен сақтайтынын дәлелдеді. Әдетте, біз қойдың етін тұтыну ағзаға ауыр деп жатамыз. Барынша сиыр етін және жылқы малының етін тұтынуға тырысамыз. Бірақ биологиялық материалдарды талдау және зерттеу орталығы мамандарының пайымынша, қойдың етінің көптеген пайдасы да баршылық екен. Мұны аталмыш орталықтың мамандары барынша дәлелдеп бағуда. Бұған қатысты ғылыми дәйектерді сөз етер болсақ, қойдың етінің құрамында су 68%, ақуыз 17,3%, май 13,6%, көмірсутегі 0,5% болып түзіледі. Бұған кальций, фосфор, темірді қосып қойсақ, ғалымдардың қой етінің талай дертке дауа деп отырғанының жаны бар екенін бағамдаймыз. Мұндай деректерді тізбелеп отырған генетиктер, биологтар қой етінің бүйрек қызметін бекемдеп, белсіздіктің алдын алатынын да баса айтып отыр. Осыған қарап ата-бабаларымыздың көрегендігін, білімділігін тағы бір мойындауға тура келеді. Мәселен, қазақтың ежелден келе жатқан бір дәстүрі, ол жас босанған әйелге міндетті түрде бір қойды байлап оны қалжа етіп сою. Бұл босанған әйелдің белі тез бекіп, сүйектері жылдам қатаю үшін әуелден жасалынып келе жатқан ғұрып. Ғылыми дәйекпен ұлттық ғұрпымызды салыстырар болсақ, астарында көп нәрсе жатқанын аңғаруға болады. Зертханалық жұмыстардың нәтижесінде басқа 4 түлікке қарағанда қойдың етінде А1, В12, бір дәрумендері мол болатынын, оның етін қойып, сорпасының өзі талай дертке дауа екенін анық байқаймыз. Осыны білгендіктен бабаларымыз заманында өмірге бала келген ананы, ауыр дерт меңдеген сырқаттарды, көз тиген баланы, ағза қорғанышын, яғни иммунитетін жоғалтқан адамды қойдың етімен, сорпасымен емдеуді жөн көрген. Жас босанған әйелге міндетті түрде қалжа сойылып, оның мойнын жас анаға жегізіп, сорпасын ішкізу арқылы, қазақ халқы баланың да ананың да сүйегі тез бекиді, денсаулықтары нығаяды, екеуі де кез келген ауруға төтеп бере алады дегенді мықтап ұстанған. Кезінде ата-бабаларымыз өкпесі ауырған адамға, созылмалы жөтелге шалдыққан сырқатқа қойдың өкпесін беру арқылы ем қолданған. Мысалы, қойдың өкпесін бір қайнатып жіберіп, ыстық күйінше сырқаттанып жатқан адамға берсе, оның жөтелі басылған. Бұдан соң жиі несеп сындыратын балаларды қойдың терісіне салған. Негізінде суық тиген адамды қойдың майымен сылау бізде әлі де бар. Қойдың майы ағзадағы суық тию процесінің алдын алатындықтан қазірде көп аналар жаңа туған нәрестесін қойдың майымен сылайды. Қойдың жілік майын қолқасына қақырық жиі жиналатын адамдарға жиі беру арқылы бабаларымыз кезінде өкпедегі құрт ауруының алдын алған. Жалпы, Жапония, Корей елінің мамандары қазірде таза қазақы қой етіне асқан қызығушылық танытуда. Біздің қой етінің құрамын зерттеуде. Қой етінің емдік қасиеті жоғары екені даусыз. Тек оны сауатты түрде тұтына білгеніміз жөн.